Бірінші шілдеде коммуналдық қызметтерге енгізілген мораторий аяқталады. Азық-түлік бағасының күн санап өсіп жатқанынан хабардар халық, енді су, газ, электроэнергиясы мен жылудың тарифтері де қымбаттап кетеді ме деп уайымдап отыр. Бірінші шілдеден тарифтер жылу энергиясы, электроэнергиясы, газ бойынша айтамаймыз, потому что қазір бізде онда ұсыныстар кепсіген жоқ монополистерден. Бізде су қызметі бойынша бірінші шілдеден 8% өседі. Сумен қамту мен канализация қызмет бойынша бізде қазір тариф 133 теңге. Екеуін қосқан кезде. Бірінші шілдеден бастап 135 теңге болады. Сөз 2 теңгеге өседі. Бірінші шілден ол 5 жылдық бекітілген тарифке сәйкес, былтыр 5 жылға бекітілген болатынбыз. Бірақ 24 жыл бірінші шілдеден бастап тариф төмендейді. 20 жылы бізде тариф 122 теңге болған. Сол 122 теңгеге түседі 24 жылдан бастап. Шығын азайғаннан кейін тарифті төмендетеміз. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің Шымкент қаласы бойынша департаменті қуат жылу орталық 3 мекемесімен бірге орталықтандырылған жылумен жабдықтау қызметтерін тұтынатын және жылуды есепке алу құралдары жоқ тұтынушылар үшін жылумен жабдықтау қызметінің құнына қайта есептеу бойынша жұмыстар жүргізді. Бізде жылу энергиясы бойынша жұмыс жүргіздік. Бізде қыста жылу болды, өздеріңіз білесіздер. Сол үшін бізде акиматпен бекітілген нормаға сәйкес және нақты болған температура екеуінің айырмашылығы жылы болғандықтан тұтынушыларға ақша қайтарады. Ол бізде 28 миллион теңге болып санадық. Ол енді қараша айында тұтынушылардың түбіртегінде көрсетіледі. Ол бір шаршы метрге былай бөлген кезде 10 теңге 90 тиын болады. Департамент басшысы алда коммуналдық қызмет тарифтеріне қатысты бірқатар өзгерістер болуы мүмкін екенін айтады. Алайда қызмет ақысына қатысты кез келген жаңалықтан тұтынушыларды міндетті түрде хабардар етіп отырамыз, дейді маман. Шынар Оразова, Жабырайыл Қасымов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.